Риддер жылу электроорталығында көмір қораз. Бұл туралы бүгін үкмет отырсында энергетика министр айтты. Алмас Адам Сатқалиевтің сөзінше, қазір орталықтағы отын 14 тәулікке ғана жетеді. Ал қазандықтардың қалыпты жұмыс істеу үшін 20 тәуліктік қор болуы тиіс. Жалпы еліміз жылыту маусымына қаншалықты дайын? Тілшіміз тарқатып айтады. Былтыр қыстан қалтырап шыққан Риддер тұрғындары биылда жылусыз қалуы мүмкін. Қазір 6 қазандықтың 2-ші ғана жұмыс істеп тұр. Көмір қоры да жеткіліксіз. Бірақ жауаптылар басқа өңірлер қатты отынмен толық қамтылды. Риддердегі мәселе де қыс түскенше реттеледі деп отыр. Отын қоймаларында 5,2 миллион тонна көмір және 88 мың тонна мазут жинақталған. Жалпы нормаға сәйкес келеді. Тек Риддер жылу электр орталығына жинақтау жұмыстары жалғасуда. Күн суытуына байланысты елдің басым бөлігінде жылыту маусымы басталды. Ал батыс пен оңтүстік өңірлерде осы айдың ортасында беріледі. Үлкен жұмыс атқарылды. Оның бөлінген қаржы көлемінен де жүргізілген жұмыс ауқымынан да байқауға болады. Енді ең бастысы жылу беру маусымын қалыпты деңгейде өткізіп, жоспарланған барлық параметрлерді сақтай білу. Алдағы қысқа шамамен 8 миллион 600 мың тонна көмір қажет. Оның 200 миллион 300 мыңы коммуналдық тұрмыстық секторға. Ал қалған 6 миллионнан астамы халықтың қажеттілігіне керек. Жылыту маусымы басталғалы соның 3 миллион тоннасы жеткізілген. Өңірлерді көмірмен қамтамасыз ету бойынша тұрақты мониторинг жүргізуде. Бүгінгі күні білім беру және денсаулық сақтау нысандары мен тұрғын үйлер жылыту маусымына толықтай дайын. Астанада да көмір қоры жеткілікті. 11 қоймада 21 мың тоннасы бар. Келер жылыту маусымына да дайындық басталған. Қазір 2 газ станциясы салынып жатыр. Термин газ жылыту станциясының құрылысы басталды. Сонда оңтүстік батыс газ жылыту станциясы жобалау жұмыстары қазіргі күні жүріп жатыр. Келесі жылы құрылысты бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Премьер-министр барлық аймақтардың қыс бойы жылумен қамтамасыз етілуі қатаң бақылауда болады деді. Ал тапсырманы орындамай, олқылық пен олақтық танытқандарға шара қолданылатынын ескертті. Жанель Нұрболат, Төлеген Бейсенбаев, Жібек жолы.